саламатсыздар ма құрметті студенттер, менің аты жөнім есенғазиева Зиева Алияна Ахметқызы, тағам өнімдерінің технологиясы кафедрасының лекторы. Пәнін атауы қоғамдық тамақтандыру кәсіпорындарында өндіріс ұйымдастыру және қызмет көрсету. Үшінші дәріс тақырыбы алдын ала дайындау цехтарында өндірісті ұйымдастыру. Дәріс жоспары: көкөніс цехының жұмысын ұйымдастыру, қолданылатын жабдықтар, инвентар, жұмыс орындарын ұйымдастыру. Ет балық цехының жұмысын ұйымдастыру, жабдықтар, инвентар, жұмыс орындарын ұйымдастыру. Мына біздің слайдта бұл жерде әр осы цехтардың қолданылатын механикалық тазалау, соның ішінде сәбіз, көкөністер тазалауға арналған машиналар, көкөністер турау, осы процесстерді орындау кезінде қолданылатын YouTube-тағы бар видеолармен танысуға болады. Осы сілтемелер бойынша. Алдын ала дайындау цехтарында өндірісті ұйымдастыру. Алдын ала даярлау кәсіпорын көкөніс цехында жартылай фабрикаттар өндіруді ұйымдастыру. Алдын ала даярлау кәсіпорындарында 1 тонна және одан жоғары көкөністер өңдейтін көкөніс цехтары ұйымдастырылады. Бұл цехтар басқа кәсіпорындармен келісімі негізінде жұмыс істейді. Техникалық шарттар мен технологиялық нұсқаулар ауа қатысында қараймайтын ашылған сульфидтелген картоп, тазаланған балғын аққаудан 40 қабат, ашылған сәбіз, қызылша, пияз, жартылай фабрикаттарын даярлау қарастырады. Көкөністерді өңдеудің технологиялық үрдісі ірі көкөніс цехтарында, орташа және аз қуатты цехтарда, бірақ ол көбірек механикаландырылған. Ірі алдын ала даярлау кәсіпорындарының көкөніс цехтарында көкөністерді өңдеу үрдістерін тездету үшін екі технологиялық жүйелер орнатылды. Механикаландырылған картоп өңдеу желісі және тамыр жемісті өңдеу желісі. Картоп өңдеу желісінде үздіксіз өндірістік үрдісті қамтамасыз ететін жабдықтар қолданылады. Көлбеу транспортерлар, виброжуу машинасы, үздіксіз әрекеттегі картоп тазалағыш, инспекциялау және толық тазалау конвейері. Машина автоматты таразы, бұл желіде калибрленген картоп жуу, виброжуу машинасына беріледі. Тас ұстағыштан өтеді. Картоп тазалау машинасында тазаланады, инспекция және толық тазалау конвейеріне түседі. Сульфитация үшін машинаға бағытталады да таразы мөлшергішіне түседі. Картопты сульфидтеу 5 минут бойы 0,15-1% натрий сульфиді ерітіндісімен жүргізіледі. Бұл әдіспен өңделген картоп 2-7 градус температурада 48 сағат бойы ауа қатысында қараймай сақталады, немесе 15-16 градус температурада 24 сағат. Картопты механикалық өңдеуден өткізген қалдықтар крахмал алу үшін крахмал бөліміне түседі. ЛМО ағымды желісінің өнімділігі 300-500 килограмм сағатына тазалайды. Технологиялық үрдіс ерекшелігі тамыр жемістер жуған соң пеште 10 градус температурада термиялық күйдіреді. Содан соң душ қондырғыларда тамыр жеміс бетіне қабығын жуады. Қалған өндірістік үрдістер толық тазалау, өшу, буып түю, БЛСК 63 желісіне сияқты сульфитация үрдісін жүргізуге жүзеге асады. ЛМО желісінде пиязды күйдіруден басталады. Содан соң технологиялық үрдіс жоғарыда көрсетілгендей жүреді. ЛМО желісі қолданылмайтын көкөніс цехтарда пияз қолмен ашылады. Бұл жұмысшыға арнайы үстел мен тартқыш жүйесімен жабдықталған жұмыс орны ұйымдастырылады. Дайындалған көкөніс фабрикаттарын қаптамаға салып, маркілейді де экспедицияға жібереді. Цехта еңбекті ұйымдастыру кішігірім көкөніс цехтарында жұмысты өндіріс меңгерушісі ірі көкөніс цехтарының цех бастығы немесе бригадир ұйымдастырады. Бірінші және екінші разрядты тазалағыштар,
кенстерді өндеу және жартылай фабрикаттар даярлау бойынша барлық операцияларды орындайды. Өндірістік бағдарламаға сәйкес күн бойы тағамдарды өткізу мерзіміне байланысты көкөніс жартылай фабрикаттарын өндіру графигі құрылады. Жұмыс күні соңында жауапты жұмысшы шағымдаған шикізат пен өндірілген жартылай фабрикаттар туралы есеп береді. Бұл циклді өндірістік кәсіпорындарда көкөніс цехы жұмысын ұйымдастырады. Көкөніс цехтарын үлкен және орташа қуатты кәсіпорындарда ұйымдастырады. Олар әдетте көкөніс камерасы орналасқан жерде орналасады. Цех дайын өнім өндіруді аяқтайтын салқын және ыстық цехтармен ыңғайлы байланыста болу керек. Цех өндіретін жартылай фабрикаттар ассортименті мен саны кәсіпорын өндірістік бағдарламасы мен қуатына байланысты көкөніс өндірудің технологиялық үрдісі сұрыптау, жуу, тазалау, механикалық тазалаудан кейін толық тазалау, жуу, кесу операцияларынан тұрады. Көкөніс цехы үшін жабдықтарды кәсіпорын типі мен қуатына байланысты жабдықтау нормасы бойынша таңдайды. Көкөніс цехының негізгі жабдығы МОК 125, МОК 250 немесе МОК 400 картоп тазалағыштар және МОК 1000 көкөніс кесу машинасы немесе МРО 50-200 әмбебап көкөніс кескіш, сонымен қатар механикалық емес жабдықтар, өндірістік үстелдер, картопты толық тазалауға арналған үстелдер, жуу ваннасы, көкөністерге арналған подтоварниктер жоқ. Белгілі бір операцияларды орындау үшін жұмыс орындарында құрал жабдықтар мен инвентар болуы керек. Мысалы, пышақтар, үкіштер, көкөніс езуге арналған құрылғы, аршылған көкөністерді сақтауға арналған бактар, картопты толық тазалау құрылғысы, көкөніс цехында картоп және тамыр жемістер өңдеу желісі және балғын қырыққабат пен басқа көкөністер мен көкөністі өңдеу желісін бөледі. Жабдықтар технологиялық орта жүрісі бойынша қойылады. Картоп пен тамыр жемістерді өңдеу желісіне жуу ваннасын картоп тазалағыш қояды. Машиналық тазалаудан кейін арнайы үстелдерде қолмен толық тазалайды. Үстел қақпағында шұңқыр бар, оған тазаланған көкөніс салады және сол жағына екі шұңқырға толық тазаланған көкөністер, оң жағына қалдық салады. Картопты толық тазалап болған соң оны суы бар ваннаға салып 2-3 сағатқа дейін сақтайды. Пияз пен сарымсақтың картоп қондырғысы бар арнайы үстелдерде жүзеге асады. Қырыққабаттың көп өңдеу желілерінде өндірістік үстелдер жуу ваннасын орналасады. Тазаланған көкөністерді жуып тағайындалуына байланысты бір бөлігін толық пісіруге қолданады, ал қалғанын машинамен немесе қолмен турайды. Тазаланған және туралған көкөністерді ылғалды матамен ластану мен кебуін болдырмау үшін жабады. Алдын ала даярлау кәсіпорын ет цехында жартылай фабрикаттар өндірісін ұйымдастырады. Ет цехтарын ірі алдын ала даярлау кәсіпорнында және өз өндірісі үшін шикізат өңдейтін орташа қуатты кәсіпорындарда ұйымдастырады. Ет өңдеудің технологиялық үрдісі цех қуатына тәуелсіз, бірақ технологиялық үрдісті ұйымдастыру ерекшеленеді. Ірі алдын ала даярлау кәсіпорын ет цехтары механикаландырылған транспортерлер, үймелі және ағынды желілер және тағы басқалар қолданылады. Ет жартылай фабрикаттары келесі ассортиментте өндіріледі. Сиыр етінен ірі кесекті жартылай фабрикаттар, жуан жіңішке шет, жамбас бөлігінен жоғары және ішкі кесектері және тағы басқа. Шошқа және қой етінен корейка, сан, жауырын, төс және тағы басқа. Сүйектер. Сиыр етінен майда кесекті жартылай фабрикаттар, бефстроганов, поджарка, азу, гуляш, қой және шошқа етінен кәуап, рагу және тағы.
басқа. Шалва, қой етінен бифштекс, котлет, шницель, ет және күрішпен толтырылған бұрыш, кәді. Ірі алдын ала даярлау кәсіпорындарында ет цехтары бірнеше бөлмелерден тұрады. Дефростер, шоларды жуу бөлімі, кептіруге арналған бөлме, сүйегінен сіңірінен ажыратуға, жартылай фабрикаттар даярлауға арналған бөлме. Ет өндірудің технологиялық үрдісі келесі операциялардан тұрады. Мұздатылған етті дефростациялау, бетін тазалау және ветеринарлық таңбаларды кесіп алып тастау, жуу, кептіру, мүшелеу, сүйегінен ажырату және ірі кесекті бөліктерді бөліп алу. Сіңірінен ажырату және табиғи және шабылған жартылай фабрикаттар дайындау. Біздің мына слайдымызда ет цехының жобасы. Бұл жерде ет цехында қолданылатын негізгі құрал жабдықтар көрсетілген. Ет кәсіпорындарында ағынды механикаландырған желілер қолданылады. Тоңазыту камерасы мұздатылған ет шалар, жарты шалар ілмелі жолдар бойымен монорельс немесе арбада дефростерге түседі. Онда 4-6 градус температурада 3 тәулік бойы ақырын жібі үрдісі дефростация жүреді. Жібіген ет беттік ластануынан тазартылады. Таңбалары кесіледі. Содан кейін етті арнайы бөлмеде жылы сумен шөпті тұштарда көмегімен жуады. Ет жеке бөлмеде желдеткішпен берілген ауа көмегімен кептіреді. Шаларды мүшелеу конвейері желі басында жүргізіледі. Бұл операция үлкен пышақ немесе ет балтасымен орындайды. Еңбекті қорғау талаптарына қадағалау мақсатында жұмысшылар кольчужды торлар қолданады. Жұмысшының жұмыс орны құрал саймандар, пышақ, мұсат салуға арналған тақталы өндірістік үстелдермен тақтайлармен жабдықталады. Бөлінген бөліктер ет сүйек конвейер бойымен сіңірінен ажырататын жұмысшыларға түседі. Олар етті сіңірінен қабықшалардан ажыратады. Ірі кесекті жартылай фабрикаттарды түрі бойынша бөледі. Сүйегінен ажыратқанда алынған сүйектерді дисктары көмегімен аралауға жібереді. Ірі кәсіпорындарда порциялық және майда кесекті жартылай фабрикаттар өндірісі бойынша жұмыс орындары параллель конвейер желілерді ұйымдастырады. Желі бойынша екі жақтан өндірістік үстелдер орналастырады. Жартылай фабрикаттарды кесу үшін үстелге тақтай қояды. Оның сол жағына ет алынған науша, оң жағына жартылай фабрикаттар салуға арналған науша, аспасы орташа пышақ, мұсат қояды. Тақтай артына циферблат таразы қояды. Дайын жартылай фабрикаттар салынған науашаны жұмысшы жылжымалы конвейерге қояды. Шабылған жартылай фабрикаттар өндіру үшін бір технологиялық желі бойынша бірнеше жұмыс орнын ұйымдастырады. Жұмыс орындарын нан жұмсартуға арналған ванна мен өнімділігі 600-700 кг сағат ет тартқышпен, турама араластырғышпен жабдықтайды. Бірнеше жұмыс орнын МДК 2240 немесе ЛКМ 2М 40 типті котлет қалыптау машиналарында жартылай фабрикаттар қалыптау үшін ұйымдастырады. Цехта еңбекті ұйымдастыру. Алдын ала даярлау кәсіпорын ет цехы жұмысының қуатына байланысты бір немесе екі ауысым ұйымдастырады. Ірі цехтарда сүйегінен ажыратқыш, сіңірінен ажыратқыш, жартылай фабрикат дайындау бригадаларын ұйымдастыруы мүмкін. Етті сүйегінен ажыратуға 3-ші, 4-ші және 5-ші разрядты сүйегінен ажыратқыштар айналысады. Сіңірінен ажыратумен 2-ші және 3-ші разрядты сіңірінен ажыратқыштар айналысады. Жартылай фабрикаттарды кесумен 3-ші және 4-ші разряд жұмысшылар жүзеге асырады. Мейрамхана асханаға ет цехтарында 3-ші және 4-ші разрядты аспазшылар жұмыс істейді.
Ірі ет цехтарында жұмысшылар бір текті жұмыспен айналысады, яғни операциялық еңбек бөлу қолданады. Кішігірім ет цехтарында жұмысшы кезекпен бірнеше операция орындайды. Алдын ала даярлау кәсіпорын балық цехында жартылай фабрикаттар өндірісін ұйымдастырды. Орталықтандырылған балық жартылай фабрикаттар өндірісі алдын ала даярлау кәсіпорынның арнайы цехтарында жүзеге асады. Техникалық шарттар мен технологиялық нұсқауларға сәйкес, келесі ассортиментті балық жартылай фабрикаттар өндіріледі. Тоңазытылған және мұздатылған арнайы бөлшектелген балық, кепкен нанда ұнатылған порцияға кесілген балық, балық котлеттері, биточки, тефтелі, фрикадельки, сүйек қаңқасының балық өңдеудің технологиялық үрдісі келесі операциялардан тұрады. Жібіту, қабыршағын ажырату, қанатшаларын кесу, басын кесу, ақтармалау, салқын сүзгі, бекіту, жартылай фабрикаттар, тоңазыту, буып-түю, маркілеу, сақтау, тасымалдау. Ірі балық цехтарында қабыршағынан ажырату, қанатшаларынан кесу, басын алу сияқты еңбек сыйымдылықтары, сыйымдылықты үрдістер. Ірі цехтарда қаңқа сүйегінің балық өңдеу үрдістері ағынды механикаландырылған желілерді жүзеге асады. Мұздатылған майда балықты қаптамасынан ажыратып, торлы контейнерлерге салады да балық дефростациясы үшін ваннаға бағыттайды. Балық салынған контейнерлерді 3-5 проценті аз тұзды ерітіндісімен 15 градустан жоғары емес температуралы суы бар ваннаға 2 сағатқа батырады. Дефростациядан кейін балықты жылжымалы ваннаға түсіріп, балық өңдеу үшін кондитер жұмысымен бағыттайды. Қабыршық тазалау машинасы көмегімен балық қабыршағынан тазалайды. Қанатшаларын қанатша кескішпен кесіп, басын алу, басын кесу, шабу машинасымен шабады. Содан соң балық өңдеу конвейеріне түседі. Оның бойымен балықты ақтармалау мен жууға арналған жұмыс орындары орналасқан. Балықты ақтармалап жуу шұқырмен жүргізіледі. Әрбір жұмыс орны жуу машинасы құрылған өндірістік үстелден тұрады. Бөлшектеу тақталары мен пышақтарын жабдықталған. Ақтармаланған және жуылған балықты жылжымалы ваннаға салып 4-6 градус, минус 4, минус 6 градус температура, 18 градус, 18 проценті аз тұзы ерітіндісіне бекіту суыту үшін ваннаға бағыттайды. Балықты 5-10 минут бекітеді. Бекіту сақтау тасымалдау кезінде шығындарды азайту үшін сонымен қатар балықтың тағамдық құндылығын сақтау үшін қолданылады. Сақтау мерзімі технология өрісі аяқталған соң жартылай фабрикаттар өткізгенге дейін 24 сағаттан соң ішінде даярлау кәсіпорындары 8 сағаттан аспау керек. Құс етін өңдеу цехы жұмысын ұйымдастыру. Тағы жартылай фабрикаттар өндіру су өнімдерді өңдеу құс өңдеу цехында жүзеге асады. Техникалық шарттар мен техникалық нұсқалар бойынша құс етінен төмендегідей жартылай фабрикаттар түрлері дайындалады. Тауық және балапан шалары, табиғи сүбе және аунатылған сүбе, тауық, күрке тауық, сан еті, тауық, төсі, сан, су бөлімдер, жартылай ақтармаланған құс өңдеудің технологиялық үрдісі, жүгіту, үйіту, басты мойны аяғын кесу, ақтармалау, жылу, ақтармаланған шаларды қалыптау, жартылай фабрикатты дайындау, суыту, буып-түю, маркілеу, сақтау және тасымалдау. Ірі құс өңдеу цехтарында үш негізгі учаскеде жүгіту және үйіту үшін құс етін алғашқы өңдеу, жартылай фабрикатты дайындау үшін су бөлімдерді өңдеу үшін жабдықтар орнатылған. Шаларды суытылатын бөлмелерде дефростерде 4-6 градус температурамен 83% салыстырмалы ауа қалдығымен 10-12 сағат бойы жүргізеді. Бұл кезде шалар сүрелерге бір қатарға бір біріне жанаспайтындай салады. Дефростациядан кейін салынған сүрелер үйіту бөлмесіне апарады. Құсты уып,
бір типті иту көрінді үйде. Иту ұзақтығы 30 секундтан аспау керек. Содан кейін қосымшалар ақтармалуға бағыттайды. Ет балық цехын жұмысын ерекшелігі. Ет балық цехтары толық өндірістік циклды орташа қуатты кәсіпорындардан мейрамханада, асханада ұйымдастырылады. Бұл цехтарда бір бөлмеде ет балық өңдеу қарастырылған. Балық өнімдерін өзіндік иісін ескере отырып, ет және балықты өңдеудің жеке ағымдарын ұйымдастыру керек. Бөлек жабдықтармен қатар құрал саймандарын, ыдыс, бөлшектеу тақтайлар жеке бөлінеді. Ет өңдеу желісінде ет жуу шабу орындары, еттің сүйегінен ажырату, жартылай фабрикат даярлау үстелі, ет тартқыш, құсты өңдеуге арналған үйкіл шкафы, жартылай фабрикаттар тоңазыту мен сақтау үшін тоңазыту шкафы орнатылады. Ет өңдеу учаскесінде жуу ваннасы орны аласа резервуарлар орнатылуы мүмкін. Етті жібітіп, трап үстінде шүйіткігіш пен жуады. Қой немесе шошқа ұшасын шөлеу үшін балта, рагу дайындау үшін шапқыш пышақтар қолданылады. Осы дәріс бойынша мына тесттен өтуге болады. Бұл жерде сұрақтар берілген осы тақырыпқа байланысты. Назарларыңызға рахмет. Сау болыңыздар.